Өңірде екпе алда көлік ұтып ал ұтыс ойынның кезекті айналымы аяқталды. Вакцина салдырғандар ұялы телефон, планшет, велосипед, шаң сорғышқа ие болды. Байқау біздің арнаның тікелей эфирінде ұйымдастырылып, бақылаушылар заңдылығын қадағалап отырды. Жарты сағат ішінде 36 тұрғын жеңімпаз деп танылды. Ол тек қана мына лотерейді ұтып алу үшін емес, өзінің денсаулығын сақтау үшін, семьясы бар, бала шағалары бар деген сияқты көрші көлемдері бар. Бүкіл біздің республика Ақтөбе облысында тұрып жатқан халықтардың денсаулығын сақтау үшін әркімнің өзінің міндеті, но бір жағынан сол мынау кішкене көтеру үшін деген сияқты осындай ойындар ойнатып жатыр. Бұл бірінші ойын емес, бірнеше ойын болып жатыр. Бүгінгі ойын өзінің жақсы ретінде заң бұзушылық болған жоқ.